Where are you guys from? In Kazakhstan. Kazakhstan. Yes. Отлично. You? О, You speak Russian? Немножко. Круто. Hey, do you speak Russian? Of course. Ладно, говори на русском так. Mom! How do you know Russian? Сам учил. Да? Сам? Круто. Хорошо. Wow. Kazakhstan. Казахстан. You are from Мне? Korea. Он еще и на русском говорит. Не. Я учу русский язык. И казахский. Да. Казах. О, А зачем казахский? Don't care. Да, это классно. You know Russian? Нет, я не знаю русский язык. Hi. Вы говорите по-русски. Ладно, говорим по-русски тогда, давай. Серьезно? Да. I'm speak Russian. I speak Russian. Ладно, говорим по-русски тогда, но мой русский... Охуеть. Ой, ты что, на русском разговариваешь? Да-да-да. Офигеть. Ты где живешь? В Казахстане или в России? В Казахстане, я казашка. Where are you from? Soldier. Sorry. Kazakhstan. Oh, Kazakhstan. Wait, what the? Wait, Kazakhstan? Yeah. But you speak like American, what? No, I don't. I have a little bit of Russian accent. But do you speak Russian though? Yeah, I speak Russian. Ладно, говорим по-русски тогда. Чего? What? Whoa, what do you mean? You don't speak Russian. Да, я говорю по-русски. Почему? Я в шоке. Do you speak other languages? Not really. I can speak Kazakh a little bit, but no. Okay, Just okay. So, English. alright, no. So you are from Kazakhstan, but you just speak Kazakh a little bit. Yeah. That doesn't make any sense. А смотри, а язык как-то, ты там казахский знаешь или нахуй она нужна вообще-то? Нет, он нахуй не нужен. Нахуя кому? Нахуй казахский язык вообще нужен? бір ұлтты жойып жіберу үшін оны қырып жойып оқ атып өртеп асып бомбалап өтпей ақ дейді. Ана сол ұлттың тіліне екі тіл, қос тілділік деген кісі екі тілділік. Ол ұлт бара ол жойылып кетеді дейді. Өйткені ана үстем ұлттың тілі, мысалы бізде үстем тіл орыс тілі ғой, орыс мемлекет, орыс үстем мемлекет. Өйткені дейді ана үстем ұлттың мемлекеттік тілі ана өз азғантай ұлттың тілін жаймен жеп әуелі соған ішіне кіріп араластырып сөйлейтін болады, сөйтеді да ұлт өзін-өзі жойылады деді. Қос тілділік көр. Енді біздің билік қасындағылар ол қос тілділік аз болғандай, бұрын қос тілділік қос қанатың дейтін еді, енді үш тұғырлы тіл дегенді ойлапты. Біздің халық деген өзі саясаттың жетегінде жүре берді, сол ойбай көп тіл білген пайдалы деп сөйлейді қазақтар қазір. Неге ана көшеде орыстар неге көп тіл білген пайдалы? Осында тұрып жатырмыз ғой, біз қазақша үйренейік, ең болмаса екі тіл деп. Олар неге айтпайды? Көп тіл білген пайдалы қазақтар сөйлейді, сосын бүй дейді. Кеше асханаға барсам, бір қыз, бір Айдана деген қыз тамақ қорады маған. Полный ма, половина ма деді. Сосын половина емес, айналайын маған жарты дедім. Мен өзім білем қай тілде сөйлесем. Біз зайырлы мемлекетпіз дейді, көрдіңіз бе? Ана біздің әбден халықтың санасын әбден улап тастаған зайырлы мемлекет, демократия, толерантность деп. Сонда ана заманда 1913 жылы қайтыс болды. Сол кезде дейді, сол кезде мына Ресейдің тілі бізге келіп жатқан ғой. Сол кезде ол қақсады. Мынандай өлеңі бар. Бисмилла деп бастасам, тілге жәрдем бере көр. Тіл жаратқан жалалым, жанға жәрдем бере көр, жан жаратқан жалалым деп тіл туралы сол кезде 13-12 жылдары сол айтып кеткен. Өйткені мына қазақтың осындай жағдайға жететінін солар сол кезде білді. Сол Әбу Бәкірдің тағы данышпандығы былай дейді. Тіл екеудің дін екеу дейді.
Тіл екі тілде сөйлейтін адам дінде екі болады. Өйткені ол кішкентайынан ана өзінен гөрі үстем тіл, мысалы орыс тілін үйреніп өткен адам, оның ар жағында бір ой тұрады. Менен гөрі ана орыс күштілеу, менен гөрі орыс мықтылау, олар мықтылау, не ағылшын мықтылау деген. Сонда ол таза өз ұлтының адам болмайды деген. Кішкентайынан екі тілде, үш тілде сөйлеген адам өзінің ұлты болмайды. Ол бір мәңгүрт та жаңа дүбәра ма сондай бір нәрсе болып шығады. Оған ұлт дегеннің керегі жоқ. Қазақ мәңгүрттеніп бара жатқан жоқ, қазақ мәңгүрттеніп болып қалды уже. Кеңес заманында да мынандай емес еді. Қазір кейбір зерттеулерге қарағанда 91 жылдан кейін туған жастар қазақтың 70%-дан астам орысша сөйлейді екен. Ешқандай өзгеріс жоқ? Ешқандай өзгеріс болған жоқ. Тіл бұрынғыдан да нашарлап баратыр. Ал енді Ислам Карим осы Қазақстанға келгенде баяғыда бүйтіп, мынау сіздерде бәрі орысша, мынау қалай деген ғой. Сосын біздің бір билік басында біреу айтады дейді. Ой, біз биыл мына қазақ тілін дамытуға, ана мемлекеттік тіл дамытуға пәленбай миллион ақша бөлдік депті. Сөйтсе Ислам Карим күледі дейді. Оған тіл дамытуға, ұлттық тіл дамытуға ақшаның не керегі бар? Оған заң бар емес па дейді. Тіл құрып баратыр. Мына күйменен ешқандай үміт жоқ қазақтан. Үміт жоқ. Мына тіл үміт бітуге жақындап қалды уже.